Семей қаласының ішкі жолаушылар тасымалына қосымша автобустар тартылады. Бұл туралы қала әкімінің орынбасары Дмитрий Гариков мәлімдеді. Оның айтуынша, бүгінгі таңда әкімдік қалада жолаушылар тасымалына қатысты күрделі жағдай орын алмау үшін барлық шараны қолға алады. Бүгінгі таңда Өскемендегі жеке компанияның қосымша көліктері айналымға шығады. Сондай-ақ жолаушыларға тиімді болу үшін инфобас қосымшасында көрсетілмеген автобустарға GPS навигаторын орнату мәселесі қарастырылуда. Қалада жолаушыларды қайта тасымалдауды таксомотор паркі және семафтопар жауапкершілігі шектеулі серіктестіктері жүзеге асырады. Олармен әкімдік жаңа конкурс жарияланғанша Семей бас жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне тиесілі маршруттарға қызмет көрсету үшін шарт жасасты. Әкім орынбасары Дмитрий Гариковтың айтуынша, жасыл автопарктың 23 бағытында қазір 65 автобус семафтопарктан қатынайды. В основном это автобусы большого класса. Негізінен бұл шағын және орта және үлкен класты автобустар, сондықтан бір жерде жолаушылар ағының 70-80% қамтамасыз етеді. Әрине, бұл 100% жолаушыларды тасымалдауда сапалы қызмет көрсету үшін жеткіліксіз, бірақ біз барлық мүмкіндікті жасауға тырысамыз. Өскемен қаласының жеке компаниясынан көлік алдырудамыз. Сондай-ақ, семафтопаркке қала тұрғындары автобустардың қозғалысын инфобас қосымшасында көре алатындай етіп, GPS навигаторын орнату тапсырылды. Валидаторлар мен көлік карточкаларына келетін болсақ, Дмитрий Гариков қызмет көрсету үшін болашақта жұмысқа жаңа компания тартылатынын жоққа шығармады. Оның қызметі қазіргі Smart Concept қызмет көрсету ұйымына қарағанда арзанырақ болмақ. Ал халықтың қолданыстағы көлік карталарының тағдыры әлі белгісіз. Управлением транспорта данный вопрос рассмотрен. Көлік басқармасымен аталған мәселе қаралып, ұсыныс дайындалды. Адамдардың қолындағы карточкалар қалды. Оны жаңа көліктерде де пайдалана алады деп ойлаймыз. Бізде таксомоторлық парк қызмет көрсететін бағыттар бар. Жолаушылар карточкаларын соңына дейін пайдаланып, лимиттері таусылған соң қайта бағдарламаланады. Жаңа компания үшін жаңа карталар шығарылуы мүмкін. Естеріңізге сала кетейік, 18 маусымда өнеркәсіпті дамыту қорының Семей бас жауапкершілігі шектеулі серіктестігінен жасыл автобустарды алып қою туралы талап арызы бойынша сот шешімі шығарылды. Бір ай ішінде тасымалдаушы оған шағымдана алады. Ал 25 және 26 маусымда өткізілуі тиіс Семей бас компаниясының қала әкімдігіне және жолаушылар көлігі және автокөлік жолдары бөлімінде қойылатын талап арыздарын сот қарауы енді өнеркәсіпті дамыту қорының талап арызы бойынша 42-тің басына ауыстырылды. Бердібек Қарымбай, Сәуле Байғалиева, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.